Семейде Қазақстандағы алғашқы жаңа үлгідегі ретиналды камера ашылды. Құны 26 миллион теңгеден асатын заманауи диагностикалық жабдық Халық банктың демеушілік қолдауымен сатып алынды және қазірдің өзінде облыстағы шала туған нәрестелерге соқырлықтан құтқаруға көмектесуде. Бірге медициналық жабдық дәрігерлерге Аяла қайырымдылық қоры арқылы табысталды. Ренеталды камера облыстық перинеталды орталыққа орнатылғаннан кейін онда 15 бала тексерілді. Олардың екеуінде бірінші сатыдағы шала туған нәрестелердің ретинопатиясының агрессивті формасы анықталды. Одан өзге көз торының транспупилярлық лазерлік коагуляциясынан кейінгі екі баланың динамикасы жақсарған. Проблема ретинопатии у недоношенных. Шала туған нәрестелердегі ретинопатия біздің облыста өте өзекті болған. Көптеген балалар санитарлық авиация арқылы ота жасату үшін республикалық орталықтарға баратын. Бұл бір жағынан үкімет бюджеті үшінде, екінші жағынан шала туған нәрестенің ата-анасы үшінде тиімсіз еді. Өткен жылға дейін еліміздің перинеталды орталықтарын ретинопатияның ерте скринингтегі арналған жабдықтар тек 4 орталықта болған. Аяла қорының арқасында ол еліміздің 14 медициналық мекемесінде пайда болды. Бұл Қазақстанда жаңа туған нәрестелерді офтальмологиялық скринингпен қамтуды 11,8%-ға ұлғайтуға. Шала туған балаларда ретинопатияны анықтауды 20,6%-ға арттыруға және ретинопатия кезінде көз торын лазер коагуляциялау бойынша 34,3%-ға көп операциялар жүргізуге көмектесті. Офтальмолог дәрігерлер 30 баланың көру қабілетін сақтап қалды. Соның ішінде 21 балаға қор сатып алған Луцентис препараты енгізілді. Біздің мына жаңадан облыс болып жатқанымыз, мына перинаталды орталықтар, осындай орталықтарды қолдау керек деп ойлаймын. Сондықтан Халық банк өзі қайырымдылыққа, мына қазақстандықтардың өмірін жақсартуға үлкен үлес қосуда. Бұл бір кішкентай ғана үлесіміз, бірақ енді ойлаймыз, әрі қарай да осындай жақсы қолдаулар болып тұрады деп. Қазақстандық дәрігерлердің мәліметінше, қазіргі уақытта мерзімінен бұрын туған нәрестелердің 40%-ға жоға ретинопатиямен, яғни көз аурумен ауырады. Бұл шала туған нәрестелерде көру қабілетін бір жола жоғалуына әкеп соғуы мүмкін. Қазақстан үшін мұндай ретиналды камераларды сатып алу медициналық қызмет көрсету тұрғысынан үлкен серпіліс болып табылады дейді Аяла қорының өкілдері. Арнат Дүйсен, Данияр Мүптеке, Атамекен Бизнес арнасы.